Армысыздар, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі, студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен бүгінгі күннің айшықты оқиғаларына көз жүгіртсек. Теміртау классикалық лицейінің оқушылары жаппай астан ұшынған. Мектеп асханасын тексерген санитарлық мамандар ішек таяқшаларының бактерияларын тапты. Елін сүйген, елі сүйген елбасы. Дәл осы тақырып төңірегінде достық үйінде Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күніне орай дөңгелек үстел өтті. Дәстүрлі аймақтық 6-шы бокс турнирі биыл олимпиада чемпионы Серік Сәпиев атындағы байрақты бәсеке ретінде ұйымдастырылды. Жарысқа 190-ға жоқ 14 пен 15 жас аралығындағы спортшылар қатысты. Мерзім өткен азық-түліктермен бұзылған тағамдар. Теміртаудағы лицей оқушыларының ата-аналары мектеп асханасының жұмысына наразы. Сөздерінше, жеке кәсіпкер сатқан тамақ өнімдерінің қауіпсіздігін куәландыратын құжаттары да жоқ болып шыққан. Жақында ғана классикалық лицей асханасын тексеру кезінде одан ішек таяқшаларының бактериялары да табылған болатын. Енді ата-аналар қауымы білім министрлігіне арыз жазбақ ниетте. Жана оқу жылынан бастап Теміртау классикалық лицейінде балаларды тамақтандыру қызметімен Сәтібаева жеке кәсіпкерлік айналысады. Кәсіпкер ыстық тамақ беру бойынша мемлекеттік конкурсты жеңіп алған. Алайда бір ай өтпей жатып, лицей директорына ата-аналар тарапынан шағым түсе бастаған. Олардың айтуынша балалар жаппай астан шыған. Алайда мәселе шешімін таппағаннан кейін барып, ата-аналар комитеті санитарлық дәрігерлерден көмек сұраған. Бұл мектеп ата-аналарының Теміртау қаласының қоғамдық денсаулықты сақтау басқармасынан алған хаты. Мұнда көрсетілгендей, ыдыс-аяқ, үстел, қол жуғыш, тақтай, басқа да ас үй құрал жабдықтарынан ішек таяқшасы табылған. Азық-түліктерді тасымалдау жағынан да біршама ескертулер бар. Тіпті аспаздардың қолдарынан да ішек таяқшасы табылған. Ал ата-аналар асхананы жалға алушы Зәмзагүл Сәтібаеваға өздерінің талаптарын айтып отыр. Алайда жеке кәсіпкер бұл жағдаймен келіспейтінін жеткізді. Голубцы, ленивые голубцы, мы пошли всеми мамами, у нас был перерыв, мы ждали детей, мы пошли в столовую все вместе. Этот голубец мы еле в себя запихали, ну действительно, ну невкусно. Осы айдың әр күнінде комиссия мүшелері тексеріс жүргізіп отырды. Ережелер мүлдем бұзылмады деп айталмаймын, алайда біз бәрін бірден түзетіп отыруға тырыстық. Кәсіпкер әйелдің айтуынша, қазіргі таңда асханадағы тәртіп оң алған. Тексеріске келер болса, ол керісінше санитарлық дәрігерлерге қатысты сотқа шағым түсірген. Қызмет ұсынушы лицей асханасында бактерия болмайтындығына сенімді. Себебі ыдыс-аяқтардан, қол жуғыш раковиналардан, кескіш тақталардан үлгілерді алу процесін бейнекамераға түсіріп алған. Аталмыш видео оны ақтап алуға көмектесетініне сенімді. Мамандандырылған ауданаралық экономикалық сотында бұл талап өндіріске енгізілген. Зәмзагүл Сәттібаева болса, санитарлық эпидемиологиялық қадағалау актісін заңсыз деп санайды. Ал оқушылардың ата-аналары аталған жағдаймен мүлдем келіспейді. Олар дереу лицей мен кәсіпорын арасындағы келісім шартты бұзуды талап еткен. Дегенмен бұл оңайға соқпайтын көрінеді. Біз оларға күнде хабарласып, келісім шарттың бұзылуын талап етеміз. Бірақ айта кететін жайт, егер санэпидемиологиялық станция екінші мәрте тексеріс өткізіп, ішек таяқшасын тауып алса ғана, келісім шарт заңды түрде жойылады. Ата-аналар комитеті жанжалды республикалық деңгейде шешуге ниетті. Олар облыстық білім басқармасы мен министрлікке хат жолдамақшы. Ал лицей оқушыларының 90% болса, бүгінде жүрек жалғайтын асты асханадан емес, үйден тасып тамақтанатын болған. Айжашқын Сейсен, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Белдікпен 70 жастағы көршісін қылғындырып өлтірген азаматқа 15 жылға бас бостандығынан айыру жазасы кесілді. Қылмыстық істі қараған Қарағанды облыстық соты қатаң үкім шығарды. Сот материалына сәйкес қылмыскер мас күйінде өзінің 70 жастағы көршісі зейнеткер әйелінің үйіне ішімдік ішуге барған көрінеді. Ол көп мөлшерде алкогольді сусын қолданғандықтан жерге ұсып қойған, ал мұны көрген көршісі бөтелкелесін балағаттап наразылығын білдірген. Сотталушы ауыр сөздерді көтере алмай, өзінің шалбарындағы белдікті шешіп, көршісін қылқындырып өлтірген. Қылмыскер жазасын қатаң тәртіпті құқықтық қылмыстық атқару мекемесінде өтейтін болады.
Елін сүйген, елі сүйген елбасы. Дәл осы тақырып төңірегінде, достық үйінде, Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күніне орай дөңгелек үстел өтті. Шараға этномәдени бірлестік өкілдері, Қарағанды облысы бойынша аналар кеңесі мен қоғамдық келісім кеңесінің мүшелері және жоғарғы оқу орындарының студенттері қатысты. Отырыс барысында аталмыш мерекенің маңызы, елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың көшбасшылық орны мен әлемдік қауымдастығы беделі жөнінде баяндамалар оқылды. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті халық бірлігінің нышаны мен кепілі. Елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың сауатты саясатының арқасында Қазақстанда әлемнің түкпір-түкпіріндегі елдер таниды. Достық үйінде өткен дөңгелек үстел барысында қазіргі таңдағы жүргізіліп жатқан реформалар қоғам мен мемлекетті түбегейлі өзгерткендігі жайлы баяндамалар оқылды. Сондай-ақ шараға қатысушылар мұның барлығы елбасының арқасында жүзеге асып жатқандығын мәлімдеді. Асан қайға барлықтарыңызға таныс, мен бақылатты баяндама, сол қысында өлім жылда мен бастағым кетті. Әрқайсыңыз қала түсінесіз, өздеріңіз сенді біле жатасыздар. Ол өлім жылдары былайша естіледі құлаққа. Таза мінсіз асыл тас су түбінде жатады. Таза мінсіз асыл сөз ой түбінде жатады. Яғни біздің тұңғыш тәуелсіздік алған республикамыздың тұңғыш президент ретінде жарыққа шығуының өзі бұл тарихи құбылыс, бұл ерекше құбылыс деп атап кетуге болады осы жолдардан. Шараға қатысушылар Нұрсұлтан Назарбаевтың мемлекетті қалыптастыруда және ұлтаралық келісімді сақтауда үлкен үлес қосқандығын да атап өтті. Достық үйінде өткен отырыс барысында соңғы 26 жылда орын алған оқиғаларға байланысты терең зерттеулер жүргізілді. Жиынға қатысушылар тұңғыш президентіміз ұлттық лидер деген атаққа лайық екенін айтты. Мы все с вами являемся. Тәуелсіздік алғаннан кейінгі жылдардағы өзгерістердің барлығына куә болдық. Әрине, біз Қазақстан Республикасының азаматы болғанымызға қуанамыз және соны мақтан тұтамыз. Соңғы 26 жылда өте маңызды және жаһандық бағдарламалар жүзеге асты. Осы уақытқа дейін қол жеткізген жетістіктеріміздің барлығы тұңғыш президентіміздің тынбай еңбек еткенінің арқасы. Биылғы жылы мемлекет басшысы рухани жаңғыру болашаққа бағдар мақаласын жариялаған болатын. Дөңгелек үстелдің қатысушылары, этномәдени бірлестіктердің жетекшілері елбасының осы бастамаларын жүзеге асыру Қазақстанның дамуының келесі кезеңіне өтуіне мүмкіндік беретінін атап өтті. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Қарағанды медициналық техникалық колледжінде өткен дөңгелек үстелдің қатысушылары діни радикализм және экстремизмнің ықпалын болдырмау мәселелерін талқылады. Іс-шараны Қазақстан Республикасының діни саласындағы тұжырымдамасын іске асыру мақсатында жастар ресурстық орталығы ұйымдастырған. Аталмыш басқосуға ішкі саясат бөлімі, полиция капитаны және студенттер қатысты. Они создали псевдоисламское псевдогосударство, и без какого бы ни было одобрения исламской уммы. Діни радикализм мен экстремизмнің ықпалын болдырмау зайырлы мемлекеттегі дін мәселелері. Бұл сұрақтар медициналық техникалық колледждегі дөңгелек үстелге қатысушылармен талқыланды. Сондай-ақ жас қазақстандықтарды рухани адамгершілікке тәрбиелеуге және тұрақты азаматтық ұстанымды қалыптастыруға ерекше назар аударылды. Оның ішінде колледждің студенті Илья Голованенко да бар. Ол діни экстремизм тақырыбы өте өзекті екенін атап өтті. Тема религиозным экстремизме очень актуальна и важна. Қазіргі таңда экстремизм тақырыбы өзекті болып саналады. Бұған жай нәрсе түрінде емес, үлкен жауапкершілікпен қарауымыз керек. Қазір көптеген жастар болсын, басқа да адамдар көптеген жалған ұйымдардың жетегінде кетіп жатыр. Бұны алдын алу үшін осындай түсіндірме жұмыстары жүргізіліп жатыр. Сондай-ақ сабақ барысында да ұстаздар бізге дәрістер оқиды. Шараның мақсаты жастарға жалған ұйымдарға қарсы діни иммунитет қалыптастыру. Ұйымдастырушылар халықаралық лаңкестік туралы терен мағлұмат беріп, қазіргі қаптаған діни ағымдардың кейбір іс-әрекеттерінің қауіптілігіне онымен күрес жүргізу жолдарына тоқталып кетті. Қазіргі таңда енді дін білу керек болып отыр әрбір адам. Сол мақсатта, яғни жастарды жинап, оларға яғни діни экстремизм және профилактикасына арналған үлкен іс-шара болып жатыр. Сонымен қатар енді Қарағанды облысында үлкен-үлкен мекемелер жұмыс жасайды туралы көптеген ақпаратты жастар интернет көздерінен алады. Сол интернет көздерінен жаңағы дұрыс ақпарат бар, бұрыс ақпарат бар. Осы көбінесе жастар осы бұрыс ақпаратты алу мақсатында көптеген жалған ұйымдардың жетегінде кетіп жатыр.
Дөңгелек үстел барысында қатысушылар назарына жастардың қоғамдағы рөлі, еліміздегі экстремистік деп танылған ұйымдардың келбеті, мақсаты және аталған ағымдардың жетегінде кетпеу амалдары туралы баяндалды. Айжарқын Сесен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Шахарымызда фильм атты 5-ші балалар кинофестивалі өтті. Шараға Қарағанды қаласының 26 мектебінен келген 200-ге жуық оқушы қатысты. Олар вокалдан, биден, мәнерлеп оқудан және топтық өнер көрсетуден бақ сынасты. Кинофестивальға қатысушылардың барлығын таландыру сыйлықтарымен марапатталды. Биыл дәстүрге айналған фильм кинофестивалі 5-ші рет өткізіліп отыр. Байқауды Сыржайлау кинотеатры Қарағанды қаласының әкімдігі мен Қали Байжанов атындағы концерттік бірлестіктің мұрындық болуымен ұйымдастырды. Ұйымдастырушылардың айтуынша қатысушылардың саны жыл сайын артуда. Биылғы кинофестивальдің ерекшелігі әрбір үміткер еркін тақырып бойынша бақ сынасты. Жыл сайын біздің байқағанымыз қатынасатын мектептер де көбейіп отыр. Және оқушылардың саны да көбейіп отыр. Мысалы, өткен жылы бізде 18 мектеп қатынасып 180 бала қатынасса, биылғы жылы 26 мектеп 200-ге жуық балалар қатынасып отыр. Әрине, бұл фестиваль керек. Фестивальдің керектігі балаларды көбірек өнерге, мәдениетке баулысақ, соғырлым балалар тәрбиелі болады, тәртіпті болады. Және өздерінің өмірлері үшін болашаққа бұл керек деп есептейміз. Бүгінгі кинофестивальға қатысушылардың бірі номер 17-ші жалпы білім беретін орта мектептің шабыт ансамблі. Байқау үміткерлері Ресейдің Омбы, Новосібір қалаларында өткен сайыстарда жүлделі орындарды иеленген. Кинофестивальға тыңғылықты дайындықпен келген шабыт ансамблінің жетекшісінің айтуынша, балалардың аталмыш байқауға қатысып, шығармашылық деңгейін асырғанның өзі жетістік деп есептеледі. Документальный фильм Динамик Писова туралы сол кинодан біз науысқа деген күйді орындаймыз. Ең маңызды балалардың қатысуы ғой. Балалар сахнаға үйреніп, өз шығармашылық нелерін көрсетсе болды. Өзінің деңгейлерін көрсетіп, басқа қатысушыларды көріп, ең маңызды қатысу. Алангелина Цой болса, номер 53-ші мектептің намысын қорғап келген қатысушылардың бірі. Ангелина өзінің сыныптастарымен бірге «Завтрак на траве» фильміндегі «Солдат Молоденький» әніне би дайындап келген. Үміткер бұрын соңды мұндай байқауларға қатысып, жүлделі орындарға ие болғанын айтады. Алайда аталмыш кинофестивальға алғаш рет қатысып отыр. Сайысқа қатысу мен үшін үлкен мәртебе. Осы кинофестиваль арқылы мен өз өнерімді шындай түсетініне сенімдімін. Себебі мұнда жиналғандардың барлығы дерлік өз өнерлерін шеберлері. Мен үшін бұл сайыста ең бастысы жену емес. Бұл менің соңғы сайысым емес. Талай биіктерді бағындыратынына сенімдімін. Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген әртісі Жұмабеков Кеңес Нарымбайұлы кинофестивальдің тұрақты әділқазы мүшелерінің бірі. 5 жыл қатарынан қазылық еткен Кеңес Нарымбайұлы бүгінгі байқау қатысушыларының өнеріне тәнті болғанын айтады. Фестивальге қатысушылардың арасында ансамбльдер де болды. Фильмдердегі әуендерді домбырамен сүйемелдеп, мың бұрала билеген, тамылжыта ән шырқап, мәнерлеп оқудың түбін түсірген үміткерлердің өнерлері жылдан жылға шыңдалуда, дейді әділқазы мүшесі. Мен әр уақытта бір таң қалатын, қаланың балалары, бір ұшқырлығы, әсіз қазақ балалардың. Сол Ресейде баяғыда қойылған фильмдердің әндерін ешқандай бұзбастан керемет айтады. Және де сол орындаған әртістерге еліктейді. Бұл еліктеудің өзі де жақсы. Бұл еліктеудің құштарлық. Ал құштарлық ертең арманға айналады. Арман содан кейін өзінің қол жеткізетін кәдімгі өнер адам болуына талпынады. Былтырғы жылы фильм кинофестиваліне 18 мектеп қатысса, биыл 26 мектеп оқушылары бақ сынасты. 8-13 жас аралығындағы балалар талантты атағы үшін өз өнерлерін ортаға салды. Үміткерлерге Қазақстанның еңбек сіңірген әртістерімен қатар Саржайлау кинотеатрының қызметкерлері баға берді. Айдана Несіпбай, Жасұлан Мақұлбеков, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысын 50-ге жуық полиция қызметкері донор болып қан тапсырды. Жол қауіпсіздігі апталық аясында тәртіп сақшылары мұқтаж жандарға көмек қолын созды. Аталмыш акция халықаралық жол апатының құрбандарын еске алу күніне орай ұйымдастырылды.
Жыл сайын өткізілетін акцияға қатысуға ниет білдірушілердің қатары артып келеді. Қан тапсыруға шешім қабылдағандардың денсаулықтары да мықты болғаны маңызды. Сол себепті алдымен полиция қызметкерлері медициналық тексерістен өтті. Донор болуға облысымыздың өзге қалаларынан келгендер де бар. Еламан Жармағанбетов Балқаш қаласының жол патрульдік полиция қызметкері. Тәртіп сақшысының қаны екі жаңа туған нәрестенің өмірін аман алып қалуға көмектескен көрінеді. Міне, мен тағы қан тапсыру үшін келдім. Маған екі сәбиге көмек керек деді. Мен осы балаларға көмектесе алатыма қуаныштымын. Акция аясында барлығы 12 литр қан тапсырылды. Айта кету керек, халықаралық жол апатының құрбандарын еске алу күніне орай жылда дәстүрлі түрде акция ұйымдастырылады. Мамандар қан тапсыру донордың өз денсаулығы үшін де пайдалы екендігін айтады. Қан беру организмдегі қан көлемінің жаңаруының бастамасы. Демек, жылына бір рет 400-450 миллилитр қан беру ағзаға өте пайдалы. Аяжан Ералықызы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды спорт ақпараттарымен жалғастырсақ, дәстүрлі аймақтық 6-шы бокс турнирі биыл олимпиада чемпионы Серік Сәпиев атындағы байрақты бәсеке ретінде ұйымдастырылды. Жарысқа 190-ға жуық 14 пен 15 жас аралығындағы спортшылар қатысты. Бірнеше күн бойы былғары қолғап шеберлері 15 салмақ дәрежесі бойынша үздіктерді анықтайтын болады. Бекмұхамет Құдайбергеннің жасы 14-те, Әлия Молдағұлова атындағы спорт мектебінің оқушысы. Бұл жарыста 42 келі салмақта сайысқа түсіп, қарсыласын айқын басымдықпен жеңді. Шаршаланға 2015 жылдан бері шығып жүр. Бекмұхамет облыстық республикалық жарыстардан жүлделі оралған. Жаттықтырушысы әлем чемпионы Аркадий Топаев. Бұл сайыста да бапкерімнің айтқанын орындадым дейді. Интернатқа келгелі бері көп деген нәрселер үйрендім. Тренерімде өте жақсы. Қарсыласым оңай болған жоқ енді. Тренерімнің айтқанын тыңдадым, қанша дегенмен. Не айтты, мен соны істеп отырмын. Сол арқылы өттім. Биылғы сайыс 2012 жылғы Лондон олимпиадасының чемпионы, парламент мәжілісінің депутаты Серік Сәпиевтің атында алғаш рет өткізілді. Дәстүрлі сайыс чемпионның туған күніне сәйкес келген екен. Болашақ чемпиондар осындай аймақтық жарыстарда шыңдалады. Кезінде өзіміз де осындай жарыстардан бастадық дейді депутат чемпион. Бұл шара облыстық спорт сүйер қауым мен Серіктің жанкүйерлерінің бастамасымен жалғасқан. 6-шы республикалық турнир өткізіп жатырмыз. Әрине, ол біздің жастарымыз дамытып жатырмыз. Көп рахмет ұйымдастырушы комитетіне, Қарағанды облысының әкімшілігіне осылай ұйымдастыруға. Аймақтық біріншілікте 42 келі салмақтан бастап 80 келіден жоғарылар бақсын асты. Қарағандыдан бұл сайысқа 100-ден астам боксшы қатысты. Мұнда 2002-2003 жылғы бірінші разрядтан жоғары дәрежелі боксшылар додаға түсуде. Сайыс қарашаның 21-24 аралығында өткізіледі. Турнирге Қазақстанның батыс және солтүстік өңірлерінен 6 облыстан келді. Серік Сәпиевке арналған турнирге 200 боксшы қатысып отыр. Ол 6 біздің аймақтан, мысалы, Маңғыстау, Атырау, Ақмола, Алматы, Павлодар и Қарағандының түгел өзіміздің әрбір жерден келген боксшылар қатысып отыр. Жарыс қорытындысында өз салмағында жеңген боксшыларға бағалы сыйлықтар тапсырылады. Енді осы сайыстың жеңімпаздары қаңтар айында өтетін біріншілікте өз аймағында жүлдегер болған шығыс пен оңтүстік облыстарының боксшыларымен кездеспек. Жаңабек Нарып, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қарағандылық хоккейшілер сырт айдындағы 3 ойынды да жеңіспен аяқтады. Соңғы кездесуде Сарыарқа клубының ойыншылары Челябинскіде жергілікті Челмет командасын 1-4 есебімен жеңді. Кездесудің алғашқы кезеңі екі команданың тартысты шабуылымен басталды. Дегенмен Сарыарқа ойыншылары ойын басталғанда шеберліктерін көрсетті. Матчтың 3-ші минутында Александр Борисевич есеп ашты. Біраз уақыт оздырып челябинскіліктер жерлестерімізге қауіпті сәттер де туғызды. Алайда қақпаның шетіне тиген шайба сәл ғана қиыс кетті. Ойынның 13-ші минутында қарағандылық Александр Зубрицкий тағы бір шайба салды. Есеп 0-2. Ал екінші кезеңде алаң иелері ұрымтал тұстан шайбаны соғып, табылдағы есепті 1-2 өзгертті.
Матчтың тағдыры ойынның ортасында шешілді. Челмет ойыншылары бейтарап аймақта өздері байқамай қателік жасап алып, шайбаны қарсыластарына беріп қойды. Тиімді тұсты шебер пайдаланған жерлесіміз Данил Ердаков есепті 1-3 жеткізді. Ақтық кезеңде қарағандылық хоккейшілер шабуылды үдете түсті. Жергілікті ойыншылар әбден шаршаған болар, сарықалықтар тізгінді өз қолына алды. Айрат Зиязов ойын соңында гол салып, 1-4 есебімен матчты аяқтады. Неплохо начали игру, скажем, активно. Ойынды белсенді түрде жаман бастаған жоқпыз. 1-2 гол салдық. Содан кейін шынында ойын бағытын бағамдай алмай шайбаны өткізіп алдық. Содан соң қорғанысқа көшіп, өзімізге тиімді кезеңді күттік. Қарсыластарымыз мықты белсенді команда. Бізге қарсы жақсы шебер ойнады. Соперник с победой. Сарыархан жақсы команда екенін білеміз. Біз басында шамалы үлгермей шабуылға кейінірек шықтық. Үшінші кезеңге дейін 1-2 есебін ұстап тұрдық. Алайда соңына дейін тұрақты деңгейді ұстап тұра алмадық. Жігіттер жарады, барынша тырысты. Оларға ешқандай өкпемде сұрақтарында жоқ. Бұл қарағандылық ұжымның қатарынан үшінші жеңісі. Жерлестеріміз сырт айдындағы ойындар сериясындағы соңғы кездесуді қарашаның 23-інде өткізеді. Онда Нижний Тагилде жергілікті Спутник клубымен кездеседі. Жаңабек Наров, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан табыласыздар. Мен өзіңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.